Армыстар, Карашаан телеарнасынын тұрақты көрермендері, сіздер мен бірге мен Өтепберген Қарасай. Бүгінгі күнге келіп жеткен ақпараттар легімен танысып болыңыздар, алдымен қысқаша шолу жасайық. Рәміздердің 25 жылдығына арналған авто шеру. Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері күніне орай ұйымдастырылған волейболдан турнир өтті. Бөрлі аудандық ішкі саясат бөлімі мен жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығы рәміздеріміздің 25 жылдығына арналған автомото шеруін ұйымдастырып, рәміздерін мақтанышым атты салтанатты мерекеге ұласты. Қаламызда авто шеру өткізу дәстүрі кең етек алған. Осы жолы шеруді мемлекеттік мекемелер мен байкерлер тобы мемлекеттік нышандардың 25 жылдығына орай ұйымдастырды. Қатысушы 25 автокөлік пен мотоциклшілер Абай даңғылынан бастап Советская, Джамбульская көшелерінен өтіп, көпір арқылы 5-ші және 4-ші ықшам аудандарды аралап, Ғұбайдолла Жәңгіров атындағы саябақтан аяқтады. Бұл жолғы ерекшелігі әр көлік еліміздің мемлекеттік туын көтеріп жүріп өтті. Шеруді аяқтаған соң қатысушылар рәміздерін мақтанышым атты салтанатты мерекелік концертке қатысқан. Концерт аудан әкімінің орынбасары Жанабай Каналиннің құттықтауымен басталды. Мемлекеттік рәміздерінің 25 жылдығымен шын жүректен құттықтаймын. Ғасырлар бойы тәуелсіздікті аңсаған халқымыздың арманын бейнелейтін мемлекеттік рәміздеріміз тәуелсіздігіміздің басты белгісі мен мемлекеттік идеологияның негізі болып табылады. Рәміздерді құрметтеу және сыйлау, олардың негізінде қазақстандық патриотизмді қалыптастыру мемлекет саясатының негізгі бағыты мен әр азаматтың міндеті болып табылады. Мемлекеттік белгі кез келген ірі мемлекеттің негізгі тірегі, шұғылалы күні және қалықтап шыққан қыраны бар көгілдір ту және елтаңба жаңа тәуелсіз мемлекеттің Қазақстан Республикасының рәміздері болып келеді. Мемлекеттік рәміздер еліміздің тұрғындарын ортақ шаңырақ астына бірігуге және республикамыздағы одан әрі күшті әрі құдіретті етуге шақырады. Құрметті аудан тұрғындары, сіздерді Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері күнімен шын жүректен құттықтаймын. Баршаңызға зор денсаулық, бақыт пенен береке, аманшылық ертеңгі күні дегенді сенім, отан игілігі жолындағы еңбектеріңіздерге табыс тілеймін. Ауданымыздың жас жұлдыздары бұл күні өз өнерлерін елдігіміздің нышандарына арнады. Садырғалиева, Андрей Просвиров, Алтынбек Исагалиев, Қарашығанақ арнасы. Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері алғаш рет 1992 жылдың 4-ші маусым күні бекітілген болатын. Ал 2007 жылдың 4-ші маусымы конституциялық заң қабылданған. Заңға сәйкес осы күн мемлекеттік рәміздер күні ретінде мерекеленеді. Биыл еліміздің басты атрибуттарына 25 жыл толып отыр. Мереке орай ауданымыздың әртүрлі шаралар ұйымдастырылды. Соның бірі мемлекеттік қызметкерлері мен құқық қорғау органдары арасындағы волейболдан турнир.
2007 жылдан бастап 4 маусым мемлекеттік рәміздер күні тойланады. Осы күнге орай аудандық дене шынықтыру және спорт бөлімі мемлекеттік қызметкерлер мен құқық қорғау органдары арасында волейболдан турнир өткізді. Номер 6 мектеп басында ұйымдастырылған турнирге аудандық прокуратура, аудандық әкімшілік, номер 8 өрт сөндіру бөлімі және номер 6 мектеп командалары қатысқан болатын. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл шара жылма-жыл өткізіледі. Бүгін Ақсай қаламыздың нөмірі 6 жалпы орта білім беретін мектебінде білім қызметкерлерінің арасында Қазақстан Республикасында рәміздер күніне арналған волейболдан аудандық турнир өтуде. Бұл турнирге ауданымыздың әкімшілік командасынан 4 команда қатысып отыр. Аудандық әкімшілік командасы, аудан прокуратура командасы және аудан 8-ші нөмір 8-ші өрт сөндіру бөлімі. Яғни осы 6-шы нөмір 6-шы жалпы білім беретін орта мектебінің командасы қатысып отыр. Бұл сайыс жылма-жыл дәстүрлі түрде өткізіліп келеді. Сайыстың мақсаты салауатты өмір салтын насихаттау, спортшыларды спортқа деген ынтасыларын арттыру. Қатысушылар да турнирдің деңгейі туралы пікір білдіріп, аудан тұрғындарын мерекемен құттықтады. Бүгін Қазақстан Республикасының рәміздер күніне арналған волейболдан турнир өтіп жатыр. Сол турнир осы жоғары деңгейде өтіп жатыр. Осыны ұйымдастырушыларына көп-көп рахмет. Бәріңізді осы бүгінгі рәміздер күнінің мейрамымен құттықтаймын. Осындай турнирлер көбірек өтсін, өтуін тілейміз. Ойын қорытындысы бойынша номер 6 мектеп командасы жеңімпаз атанып, 2 орынды аудандық әкімшілік командасы иеленсе, номер 8 өрт сөндіру бөлімі 3 орынға жайғасты. Мөлдір Садырғалиева, Аянбек Амангелдиев, Алтынбек Исагалиев, Қарашығанақ арнасы. Бүгінгі күнге келіп жеткен ақпараттар легі осындай болды. Алда әлем және ел жаңалықтары. Жағымды жаңалықтарымыз көп болсын, арнамызбен бірге болыңыздар.